Орал қаласында шыбын шіркейлерді олау жұмыстары басталды. Дезинсекцияның алғашқы кезеңі дернәсілдерге қарсы өңдеу жұмыстары. Бұл қансорғыштармен күресуге республикалық бюджеттен 47 миллион теңге қаражат бөлінген. Толығырақ тілшеңмесінде. Респиратор, яғни аспалы бүркіш құралы, қорғаныс киімі және арнайы қолғап. Мазаңдалатын масамен күрес үшін өзен көшіктер жағалауына шыққан жұмысшылардың киімі бұл. Дернәсілдерге қарсы күрес екі кезең бойынша жүргізіледі. Алдымен олар дернәсілдерді қанаттанбай тұрып, жою іс-әрекетін жасаса, одан соң маса пытқанасында шыбын шіркейлермен күреседі. Ұсақ қанаттылар негізінен қар суы көп жиналған көлшіктермен өзен жағасында ұялайды. Оларды түпкілікті жоймағанымен азайту үшін арнайы дәрілері болады. Оның адам денсаулығына әсері жоқ дейді мамандар. Улаватқан препарат, бактицид, биологиялық препарат, жаңағы тірі ағзаға зияны жоқ, тек қана масаның личинкаларына арналған препарат, бактицид. Барлығы техникалық спецификация байланысты нормамен дезинфекция жасалынуда. Бірінші кезекте аспалы сөмкіні бүркішпен 800 гектар аумақты биологиялық ларвицид дәрісімен жер үсті өңдеу жұмыстары осы аптада басталыпты. Бұл шаралар Орал қаласының маңындағы аумақта және энтомологиялық белгілері бар болғандықтан Серебряков, Кругозерный, Каминтерин және Желаев ауылдарында қалалық мәдениет және демалыс саябағында жүргізілуде. Дальнейшее в мае месяце уже когда... Екінші кезеңдегі кесте бойынша мамыр айы басталысымен шыбын шіркейлерді олау ұшақ арқылы ұйымдастырылады. Өйткені осы кезде егіннің жауы саналатын шегірткеге қарсы күрес шаралары да өткізілетін болады. Осы жұмыстарға тиісті қаражат бөлініп, іс-шаралар жоспарға сай атқарылмақ. Екінші кезең бойынша қызмет көрсетуші мердігер серіктестіктің күшімен 6500 гектар аумақтағы шыбын шіркейлерге, яғни қанатты насекомдарға қарсы жер үсті өңдеу мамыр айынан бастап жүргізу жоспарланып отыр. Осы жұмыстарға республикалық бюджеттен 47 миллион теңге қарастырылып қойылған. Қысқасы, биылғы жаз айларында мазасыз маса берекетті алмайды дегенге сенгім келеді. Лоқпан Елеу, Нұрлан Идеріп, Айдос Қисымов, Ақжайық телеарнасы.